Assalamu alaikum, kurmet köremendir, tört tülük malsiyer kaum. Arnağa hoş gelinizdir. Bugünkü tüsürlümde Taraz kalasındağı Jambıl Asiyer mal bazarındamız. Narıktağı koy eşkı bağalarımen tanıs bolamız. Bugün 31 Nauriz 2024 yıl. Arnağa tirkelmegen bolsağınızdır tirkelip, ayamay like basıp, komentariya yazıp, videonun sonuna deyin tamaşılağınızdır. Sizlerden koldaularınız bolsın. Жаңа видеоларды жіберіп алмау үшін қоңырау шаны басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, жұмыстарыңызға береке берсін. Бай қуатты болайық. Лақ тешкілер. Кетсе мына олар екен, салонда екен. Birinci tuman al. Ağı birinci tuman. Qoŋır üçün tuman. Qoŋır üçün tuman. Qay jaqqa? Jasetken. Jasetken kelin. Qorqaşıq qoplar 50 mından bolar eken. Qayda bolsun? Qay jaqqa bor? Qumjata. Qumjata. Qumjatan Saudaları var, 50 mından sıra var, ruhaşlık var. Tozlu boy, 85 mından sıra var. Saudası var, he? Kaçak ki? Kuşak al. 85 mından sıra var, saudası var. Kozlar 25, 24. Arı 2? 2? 37. 37 mın değil. Lağ teşke? 30. Lağ teşke 30 mın sıra var. Kozlar 24, 25, 37 mın değil. Her türlü bakayken. Toktu başkarlar. 80 mından sıra vardı. Kaç ay boylandın bugün? 4 ay boyundu. 4 ay mı? 4 ay boyundu. 4 ay boyundu. Kaç ay ki? Sargemer. Sargemer gegen. Televizörge salatsın. Bana yegen salatsın. Birinci tuma, ikinci tumalar koyar. Bağaları. Çınak. Kaç ay odur bağlar? 45. 45 mından sıra odur. Lağ teşkiler ne odur? Lağ teşkiler 8 lağımen 35. 8 lağımen 35 mından. 1 lağımen 30. 1 lağımen 30 koy. 8 lağımen 35 mından sıra odur. 1 lağımen 30 he? 1 lağımen 30 mından. Kaç jakke bu? Kaç jakke? Kaydıma. Şaydanan kegin. Kozlu koy 75 mı sıra vardır. Tuğan. Kaçak ki bu? Karataut. Karataut kegin. Bir bas kose. Bir bas. 75 mı sıra vardır. Saudası var. Yek tuğan. 130 mı sıra vardır. Koşkarlar. Bir jarım yek jasarlar eken. Saudaları var. Kaç jakka köge? Taraz mesine eken. Elü mından sıra otur sekler. Ketsin saudası var, 8 bas var. 8 bas var eken. Deu koşar? 140. 140. Bu ne şey yasar? 2,5 yasar. 2,5 yasar. 3 yasar eken. Saudaları var. Kança bas var değil mi? 8 bas var. 8 bas var eken. Semiz baylangan koşkarlar eken. Toktu koşkarlar. Koşkarlar. Байзақ деген
8 баспады. 705? 706. 706. 0737. 07. 37. Хабарласыңыздар. Саудалары бар екен. 140 мыңнан. Тоқтылар қанша дедің? 70. 70 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар. 8 бас бар екен. Так, 20. 20 бас. А жақта бар. 100 мыңнан сұрап отыр. 11 айлық қошқарлар екен. Гисар қошқарлар. 100 мыңнан сұрап отыр. Beş yıllık deken saudalar var, 100 mıngdan sırap atır. 11 aylık koşkırlar. 20 metre. 776. 776. 900. 900. 0190. 0190. Havarlasınızdır. Aha. Berekesin versin oğlum. Rahmet. 100 mıngdan sırap atır. 11 aylık. 11 aylık. 11 aylık koşkırlar. Bayramda sağ olsun. Wow. 2 жасар қошқарлар 130 мыңнан сұрап отыр. Сат тоқты кезінде сарығаштан алыпты. Қанша бас бар аға? 6 бас бар екен. Кеч 105? 797. 797? 47 75. 47 75. Осы номерге хабарласыңыздар. 6 бас екен. Саудалары бар. Ровный ке дедіңіз? Ровный да тұр. Хабарласыңыздар. Ұрғашылар ма? 40 мыңнан қаншаға дейін? 40-тан 55. Екеу 55 па? 55 мың. Мына қозылы қояу ба? 8 қозы мен 70 мың сұрап отыр. Бір қорадан келді, бір жерден келді. Берекесін берсін саудан. Екі жасар қошқарлар, 150 мыңнан сұрап отыр. Үшеуі де екі жасар ма? Екіден үшке? Екіден үшке шығады екен. Екеуі екі жасар екен. 150 мыңнан сұрап отыр. Қай жақ ке болын? Қала сауданы. 775. 245. 60-68. Хабарласыңыздар. Саудалары бар екен. 3 бас. Берекесін берсін. 35 мың. Қозылар. Саудалары бар екен. Құрғашы, екі барлас. Қай жақ келуге? Кеңестен. Кеңес? Кеңес келген. 35 мыңнан сұрап отыр, саудалары бар. Қошқарлар 70 мыңнан болады. Ана сүріп сүріп аласатын. Сүріп аласатын. Сүріп аласатын. Сүріп аласатын. Наларыңыз? Бұл сек, 75. Сек 75? Сек 75 мыңнан сұрап отыр. Нөмір айтасың ба маған? Үйге барып тұрасың ба? Мынау қойыңыз? Бұл қозылы қой 100. Қозылы қой ма? Қозылы қой екен 100 мың сұрап отыр. Неше туған қой? 3 туған қой. 3 туған қой екен. Саудалары бар екен. Мен әлемдер. 100 қой тағы. Тоқтылар 45 мыңнан болып отыр. Ұрғаш. Ұрғаш тоқтылар. Қанша бас бар? 8. 8 бас па? Қай жақ деп? Бурный. Жуалым келген. 45 мыңнан сұрап отыр. Саудалар бар. Ұрғаш тоқтылар. 775. 661. 661. 38-38. 38-38. Хабарласыңыздар. Ұрғаш тоқтылар. 45 мыңнан. Саудалары бар екен. Жуалының ке. Берекесін берсін ағамыз. 280 мың сұрап отыр. Тоқты қошқар. Арашан қошқар екен, тоқты қошқар. 11 айлық. Қай жаққа? Красный звезда. Тараз местный. Бұл
8702 216 216 1286 1286хабарласыңыздар. Саудасы бар ба? Саудасы бар. Хабарласыңыздар. Үйде тағы осында 10 бар тағы. 10 бар ма? 10 бас бар екен. Жастар осы ғой, ә? 1 жас па? 11 айлық бар екен. Тағы да 10 бастай бар екен. Осы телефон номерге хабарласыңыздар. Берекесін берсін. Берекесін берсін. Арашан қошқарлар. 130 мыңнан сұрап отыр. Тоқты қошқарлар екен. Айтсайын десе. Қанша бас бар аға? 7 бас. 7 бас бар екен. Арашандар. Қай жаққа? Байзақ. Байзақта отыр екен. Нарса 1974 хабарласыңыздар. Саудалар бар ғой? Саудалары бар. Саудалары бар. Қанша бас дедіңіз? 7 бас. 7 бас бар екен. Хабарласыңыздар. Тоқты қошқарлар. 130 мыңнан сұрап отыр. Берекесін берсін. Қай жақта? Байзақ. Байзақта тұр ма? Байзақ батыр екен, хабарласыңыздар. 180 мыңнан сұрап отыр қошқарлар. Неше жасар қошқарлар? 3 жасар, 2 жасар екен. 180 мыңнан сұрап отыр. 2 жасар, 3 жасар екен. 3 жасар екен ба? Асан келген 180 мыңнан сұрап отыр. Бұзаулар 357 хабарласыңыздар. Осы телефон номерге Асада тұр екен. 180 мыңнан сұрап отыр. 2 жасар, 3 жасар бар. Саудасы бар. Сектер 80 мыңнан сұрап отыр. 1 жасар, 2 жасар деді, не? Қай жаққа? Саргемер. Саргемер деген. 3 бас. Саудалары бар екен. Бұл 76 714 812 82 хабарласыңыздар. Тоқтылар. Қанша бас кетті? 10 бас. 10 бас сатылды. Біреу сек екен, қалған бәрі 39500-ден сатылды. 10 бас. Қошқар 200 мыңнан сұрап отыр. 200 мыңнан. Адам 2 жасар секті. 2 жасар секті. Бұлар қанша деп отырсыз? 110 мыңнан екен. 75 мыңнан. Тоқты қошқарлар ма? Тоқты қошқарлар 75 мыңнан сұрап отыр. Қай жаққа ағамыз? Билікөл деген. Сегі 747 573 73 97 хабарласыңыздар. Саудалары бар екен. Тоқты қошқарлар. Сектер бар екен. Үйде де бар екен. Осы телефон номерге хабарласыңыздар. 10 бас тұр екен мына жерде. Берекесін берсін саудаңыздың. Сақтар 70 мыңнан болады. 70 мыңнан сұрап отырса, саудалар бар ғой. YouTube-та 5 бас қой, 5 бас екен. 70 мыңнан сұрап отыр. Қозылы қойлар. Сақтар екен. Қай жақ көгі? Асан келген.
38 мың отыр тоқтылар. Екі ұрғашы, бір еркек екен. Қай жақ? Қозылар 15 мыңнан сұрап отыр. Еркек қозылар екен. Саудалар бар. 15 мыңнан сұрап отыр. Ұрғашы ма? Иә, екеуі де ұрғашы. Ұрғашылар 12 мыңнан сұрап отыр. Қозылы бойлар 60 мыңнан сұрап отыр. Неше туған бұл? Неше туғандар? Бір туған да бар, ішінде 4-5 туған да бар. Арлас. Арлас па? Қай жақ деген? Байқадам. Байқадам деген. Қанша бас бар? 15 бас. 15 бас бар екен. 705? 237. 237? 73.90. 73.90. Хабарласыңыздар. 60 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар. Қозылы қойлар. 70 мыңнан сұрап отыр. Қошқарлар. Тоқты қошқарлар қойлар, ә? Тоқты қошқарлар. Қанша бас бар? Қанша бас бар? 10 бас бар. 10 бас бар екен. Саудалары бар екен, оқтым. 72 мыңдегіде сұраптым. Сауықтар 72 мыңнан сұрап отыр. Өлтірінің қойды, өлтірінің қойды. Қой. Семіз сауықтар 72 мыңнан сұрап отыр. ¿777? 974. 0067. Хабарласыңыздар. Ау! Сауықтар бар екен. Жетісінен таңдап аласыздар. Тоқты қошқарлар бар екен, әдемі әдемі. Семіз. Дихан деген. Қанша аласыз? Қозылы қойлар 65 мыңнан сұрап отыр. Бұлар неше туғандар? Бір-екі туған. Бір-екі туғандар дейді. Қай жақ деген? Қапал ауылы деген. 65 мыңнан сұрап отыр қозылы қойлар. ¿707? 950. 950. 72-46. Хабарласыңыздар. Саудалар бар ғой? Қанша бас бар? 20 бас. 20 бас бар екен. Хабарласыңыздар. Қозылы қойлар. Бір-екі туған дедім ба? Берекесін берсін оның. 20 бас бар екен. Қозылы қойлар. 65 мың сұрап отыр. Саудалары бар. Қанша адам болып отыр екен қозылы қойлар? Қозылы қойлар сатылды ма? 50 мыңнан сатылды. Қанша бас? 24 бас сатылды. 50 мыңнан қозылы қойлар. Сауықтар 75 мыңнан сұрап отыр. Бесінен сұрап отыр қозылы қойлар. Екі туған, үш туған қойлар. Екі туған, үш туған қойлар екен. Ішінде екеуі егіз. Егізден де бар ма? Егізден де бар екен. Общий 18 бас. Общий 18 бас бар екен. Қай жаққа? Ровный. Аса. Асан келген.
65 мың сұрауат қозылы қойлар. Егіз қозылар мен де бар екен арасында. 2 туған, 3 туған қозылы қойлар. Саудалары бар екен. Асан келген. 747. 161. 161. 1797. 1797 хабарласыңыздар. Саудалары бар екен. 65 мың сұрауат. Берекесін берсін бауырым.